Жаймашуақ әңгіме іздесеңіз. Тәлім менен тәрбие іздесеңіз. Әсем қоңыр әнді іздесеңіз. Мархабат! Қайырлы күн қымбат көрермен, Жібек жолы арнасында Мархабат ақпараттық таңды көңілашар бағдарламасы біз бастаймыз! Жігіттер, көңілдерің қалай? Керемет, тамаша, ерекше. Өзің қалай? Сол сұрамай ма деп ойымдап тұр едім. Менде де барлығы тамаша, рахмет жандарым. Наргиз, қазір сенің көңіл күйің одан сайын көтеріледі. Себебі дәл қазір бүгінгі хабарымызды саған ұнайтын дүниемен бастағанды жөн көріп отырмыз. Ән тыңдаймыз ба? Иә. Ал, тамаша. Ендеше Мархабаттың төрінде өзі де әндері де ерекше. Рей! Қош келдіңіз! Қайырлы күн! Қош келдіңіз, Рей! Қал жағдайыңыз қалай? Мархабат, жайғасыңыз. Рейді жастардың жақсы көретіні рас па? Жас орындаушыға сөз берейік. Рей деген күннің шуағы деген мағынан бе? Күннің шуағы. Айтуға қысыламын сенім керек. Бала кездегі махаббат па? Сериал түрсек па деген ой бар. Рей, студиямызға қош келдіңіз. Сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Көңілгейіңіз қалай жеттіңіз? Жақсы, керемет. Қош көрдік, рахмет. Жақсы жеттім. Енді мен Рейді келгеннен бер қара отырым бір стил өзгерген. А бұрын басқаша меді стилі? Бұрын Рейдің шашы ұзын еді. Бір сондай іштей бір өзгеріс енгізгім келді. Бұл да бір мен үшін батылдық болды. Оған шашымды тақылып алып көрмегім ол. Өзім көрінші деп өз қолыммен алдым ол шаш деңіз. Рейдің өзінің стилі осындай. Рейді біздің жастары өте қатты сүйіп тыңдайды. Тик-токтан мен де негіз Рейға жазылғам. Рейдің әнін алғым келіп өзіне де жазған, бірақ маған жауап бермеді. Ой, өкінішті. Неге жауап бермеді жандарың? Білмеймін, байқамай алған жа, негіз бірақ жазған адамға жауап берем, жұмыс бабымен болса. Команда бар ма сізде? Мүмкін Рей, сіздің қолыңыз тимеген шығар, енді онымен жалпы директоры, немесе басқа бір SMM мамандар айналысады ғой? Оның үстіне енді Инстаграмды болсын, ТикТок желісін болсын, көмекшілеріңіз жүргізетін шығар әлде? Жоқ, Инстаграм, ТикТок желісін өзім жүргізем, бірақ менеджерім, видеографым бар қасымда. Сол кісілер, менеджерім маған жазылған сұрақтарға жауап беріп отырады, дайыр кейде байқамай қалам ғой. Өзімнің инстаграмыма белгілеп қойғам, сол кісіге кіріп жазады. Сол, ақа екі адам ғана жай-жай жинап отырым команданын. Жақсы, негізі Рей бағана сен келмей тұрып хабарды басып жатқан кезде айтқан біз. Жандар өнекеміз, Наргиз бүгін хабарды саған ұнайтын дүниемен бастаймыз. Ол бірден тапты, негізі бізге келетін қонақтардан біз қонаққа де сұраймыз. Дәл қазір енді сол Наргиздің арман орындайықшы. Жанды дауыста өзіңіздің әніңіз немесе барлығымыз білетін ән болса, шырқап, Мархабат бағдарламасын көрермендерін бір қуантып қойсақ. Жүрек дайдайын бағашын? Жүрек? Тамаша? Жүрек! Ал жүректің дәрі жүрек тобына жазғам. Сол әнді. Айтуға қысыламын сенім керек, батылы жетпей қалған солы жүрек. Өзіңмен бірге өмір кешкім келет, жалғыздық шын мәнінде кімге керек. Ай, туға қысыламын, бәрі келді. Керемет! Рейді студияға шақырғаннан кейін дәл осы ән туралы сұрағым келген себебі жүрек әні менің және көп көрерменнің сүйікті әндерінің бірі. Жалпы ол әнді 91 орындайды. Өзіңізге қалдырған жоқсыз? Жоқ. Оның бір себебі бар ма бір? Себебі. DNA тобында болдыңыз. Бастапқыда ол бастан DNA тобына жазғам. Кейін DNA тобын белгілі бір себептермен таралып кетті. Содан кейін әнді ол бастан группаға жазылғаннан кейін, кейін Айнчуанға беремін деп шештім. Ақылдаса келе, балалар айтсын деген сияқты. Ал жүректің тарихын айтып беріңізші қазір? Жүректің тарихы, ондай бір тарихы жоқ. Енді бала кездегі махаббат қой, балалардың кейбір қыздары ұнатып қалған кезде махаббатын білдірамай, батылдығы жетпей жүретін кездер ғой. Сондай бір ностальгический бір немен жазып көрдім. Оймен туындаған. Кухняда отырып, шай ішіп отырып жазып алғам ғой. Кейін студияға жазып көрдім, сөйт-сөйт өрбіді ғой. Тамаша, тағы да әндеріңізді кімдер орындайды? Хит болған қандай туындыларыңыз? Ондай бір хит дейтінде пока жоқ енді. Айриге де айтпақшы. Ән жазған сіз де, Айриге де? Айриге жаздым, енді алда бақта шат әндер. Айриге жаздыңыз. Әли Оқапов.
Әлия Қазбен жұмыс істедім, Мадир Ымбаевпен жұмыс істедім. Сиситайға жазадыңыз ба? Сиситаймен де жұмыс істеп көрдім, бірақ алда уақытта шығып болатын шығар. Әдемі мен де жұмыс істедіңіз. Иә, иә. Біраз. Біразмен жұмыс істедіңіз ғой. Иә, біраз адамдармен жұмыс істедім. Неге кадрдың сыртында үнемі жүресіз? Кезінде DNA тобында болдыңыз. Одан бөлек көп жобаларға қатыстыңыз. Кадрдың сыртында болғанда группада жүресің ғой. Группада жүргенде индивидуально қатты танылмай қаласың ғой. Иә. Сол себепті кейін группадан кеткеннен кейін мен композиторлық жағын дамытып кеттім да, авторлық жағын. Енді қазір жаймен өзім шығып отырмын. Бірақ онымен қоса бірге алып жүре беремін, авторский әндер жазып деген сияқты. Аха, қанша әніңіз бар репертуарыңызда? Шыны керек санамаппын, бірақ қазір мен жаңа бір демен бастап жатырмын деп айтсақ болады. Яғни орысша, қазақша араластырып жазамын. Орысша жазуымның себебі Қазақстаннан бөлек алыс жақын тмд елдеріне таралатындай деген сияқты, әндерім естілетіндей деген сияқты. Көбінесе фиттар, осыған дейін жазылған фиттар бар. 10 шақты болады шығар, 10 шақты 10-нан астам деген сияқты. Кайл Рух, Мадир Ымбаев, сол өзімнің айналымда олармен жазған алыстағылармен жазбаппын әлі. Рей, енді өзіңіздің жеке студияңыз бар, иә? Қателеспесем. Жеке мектеп бар. Мектеп. Шығармашылық мектеп, иә, бумбокс деп аталады. Тамаша. Ал Рей, негізі өзіңіздің мамандығыңыз қандай? Менің мамандығым негізі актер. Бірге оқыдыңыздар ма? Жоқ. Бірге болғанда оқыған, иә? Сен қай жерде? Мен Шабытта оқыдың ба? Жоқ, Көкшетауда бітіріп келдім. Драма театрда, Ақан Сері атындағы. Кейін академияда оқып жүрдім. Бірақ музыка жағы көбінесе тартып кетті. Сен өнер академиясында оқыдың ба? Академияда, иә, Нұрған Шақпайдың курсында мюзиклда оқыдым, бірақ бірінші курстың бірінші шартында шығып кеткем. Неге шығып кеттің? Білмеймін, ондай қиын болды маған. Өзім театрды театрдан келдім ғой, кейін басқаша қабылдайсың, басқаша ойлайсың деген сияқты. Оқып келгеннен қайтадан сол нәрселер үйретіледі ғой бізге. Колледж бітіріп келгеннен бізбен бірге 11-ден кейін түсетіндер ғой. Қайсынан басынан басынағаннан кейін кішкене қызық емес болып бастады. Негізі Рей деген не мағына береді? Рей деген күннің шуағы деген мағынаны береді. Күннің шуағы. Иә. Ануар деген сөз. Өзім атым шын атым Ануар. Араб тілінен, иә, араб тілінен алғанда Ануар нұр деген мағынаны береді. Ануар. Рей это луч. Ағылшыншадан аударған кезі. Негізі Әнуар деген есім күшті сияқты. Иә, Әнуар деген ешкім жоқ қой қазір. Бізде былай болды ғой, басында группа құралған кезде тек Қазақстанның ішінде ғана емес, Қазақстан рамкасында емес, алыс жақын шетелдерге де көрсету үшін өзін сондай аттар қояды, псевдонимдер, лақап аттар. Сол айтылғанда ыңғайлы болу үшін деген сияқты қазақша аттар кейде қиындау келеді ғой. Брей деген және қасында бір тағы әріптер бар. Кси, ви, ай деген, иә, ол қандай мағына білдіреді? Ол рин цифры өзімнің жылымды біледі, 1990. Мәссаған шынмен, иә, соны онша мән бермеппіз. Ол ой қайдан келді сонда ол? Бүйтіп қою. Енді білмеймін. Бүйтіп ол етіп жүрген кезде ойыңа түседі ғой кейбір нәрселер, сөйтіп сол арқылы туындайды ғой көп нәрсе. Ойлана отырып қоймаппын енді. Жақсы, алдағы уақытта қандай жоспар бар? Өзіңнің бір альбомыңды дайындап жатқан шығарсың. Альбом дайындап жатқан жоқ, бірақ алдағы уақытта шығарамын деген ой бар. Әзірше синглдап жеке тректер шығарамын. Қазақша, орысша деген сияқты. Клиптар, мут видео, тректердің өздерінің релиздары деген сияқты. Негізі Рей, сіздің ерекшелігіңіз сіздің үніңізде деп білемін, дауысыңызда. Ән де сөзін де өзіңіз жазасыз. Ол иә, енді өзім жазам. Енді Рей, сіз жайлы бір ақпарат бар менде. Көркем проект деген бір жобаңыз бар. Менің жобам емес, бірақ сол жобада солист болып өнер көрсеткем. Аха. Енді қатысыңыз бар ғой ол жобаға. Қатысым бар, иә, қатысым. Сол жайлы айтып берсеңіз. Қашан бастау алды? Ол алдыңғы жыл күзде. Аха. Қазан айында. Қазан айында, иә, тур болып аралады Қазақстан бойынша. Не забывай деген тематикамен, яғни Disney, DreamWorks мультфильмдерінің саундтректерін айтамыз. А біреуін айтып беріңізші қазір. Мен нені айтсам, somebody once told me the world is gonna come and then Шректің саундтректерін айтқам. Жақсы, енді Рей, сол туралы бізде көркем проект туралы бейне сюжет бар екен, соны назар отырсақ, иә? Бұл енді Рики Мартиннің әні. Бұл енді жоба жалғасын табылмалда уақытта әлде қалай? Әзірше белгісіз.
бірақ мүмкін, мүмкін. Антонио Бандерас. Керемет. Негізі ағылшын тілінде еркін сөйлейсіз. Әлде тек қана болады ғой, тыңдап аласың ба, солай айтып бересің ба? Иә, тыңдап алып, сөйтіп айтып беремін. Еркін сөйлеймін. Жаңадан ұсыныстар түсіп жатыр ма, немесе кино әлеміне бір бет бұрып өзіңнің кино әлеміне сынап көргің келе ма? Сынап көргім келеді. Өзім ақылдасып балалармен команда құрып сериал түсірсек па деген ой бар. Енді ол мен үшін үлкен қадам, оған ұзақ дайындалу керек. Мен түсіре сала алмаймын да өйтіп. Өйткені ол үшін практика керек деген сияқты. Ол менде ол база болғанымен практика жоқ та актерскийде. Сол себепті оның келу керек. Рей, енді TikTok-та соңғы уақытта сіздің бір әніңіз хит болып жатыр екен. Үзіндісі. Әлі шыққан жоқ, я ол ән платформаға. Дуниядан кейін бір әнді продюсер бастадым, я ол шыққан жоқ. Аха. Сонда әдейі TikTok-қа саласыздар ма? Қалай, хит болма ма, болма ма? Тексеріп көреміз ғой, тексеріп көреміз. Хит болып жатыр екен, демек тыңдарман ол әнді күтіп жүр. Сұранысқа жақсы ие болса, шығарамыз деген. Кімге арналған? Совокупность дейді ғой, елестетіп жазамын да. Біреуге арнап, иә, тікелей біреуге арнап жазбайды екенмін. Менің дүнием деген сияқты ғой, иә. Менің дүнием демекші осы бағыт. Дүния. Дүния, сол не жайлы өзі? Кәдімгі дүние жайлы ма? Жоқ, теңеу ғой. Тонкая линия деп басталады ғой ол әнді. Махаббат туралы ән, жалпы тематикасы махаббат туралы. Дүние туралы емес. Енді Рей, сіз ең бірінші мен сізді Black Dial тобынан білемін. Одан кейін ол топ тарағаннан кейін сізді Ерболат мырзаның ұйымдастырған X Project. Project X, иә. Ол жақта да DNA тобы болып шықтыңыздар, иә? DNA тобы да тарады. Не үшін тарады? Және Black Dial тобы не үшін тарады? Көрермендері бар ғой. Әлі ұмытпаған ол топта. Негізі ол терең тақырып. Black Dial не үшін тараған, DNA не үшін тараған деген сияқты. Оның енді біздің өзіміздің белгілі бір аудитория бар. Біледі де не үшін тарағанымыз деген сияқты. Бұл жерде біріншіден нарық. Яғни біз Q-pop деген, қазақ поп деген нарық құрылу керек болды ғой. Аха. 91 бастаған нарық. Яғни ол система группа бойз бенд қыздардың тобымен деген сияқты нәрсемен басталды. Бірақ ол болмағаннан кейін, дамымағаннан кейін сондай шешімге келді. Иә, сондай шешімдермен көп топтар таралып кетіп жатыр мысалы. Иә. Таралып кетті де. Көп нәрселер әсер етті. Мысалы, DNA тобы болып жүрген кезде, мысалы, карантинге түсіп қалдық деген сияқты нәрселер өз сондай шығармашылық дағдарыстарға түстік деген сияқты. Қазір енді TOH тобы шықты, Ерболат мырзаның құрған қыздардан құралған топ. Тыңдаған шығарсыз. Иә, иә. Жалпы қалай бет алсыз? Қазіргі Q-pop-тың бұрынғы Q-pop-пен салыстырғандағы. Ерболат ағаның жұмысы көрініп тұр. Сол сөзді айта аламын. Ерболат ағаның жұмысы өзінің қалауы бойынша істеп жатқан нәрсесі көрініп тұр. Қалай жалпы енді Q-pop-қа? Сіздердің кезде Q-pop-пен қазір қалай? Әртүрлі ойда болады группалар туралы. Мысалы, группалар индивидуально әртүрлі болады деген сияқты. Әркімнің беретін подачасы әртүрлі деген сияқты. Бұл топтың да өзіндік беретін бірдеңесі бар да, подачасы бар деген сияқты. Өзгешеліктер бар. Енді алда Рей топта өнер көрсетуі мүмкін бе? Үшінші бір топта өнер көрсетесіз. Рахмет, шаршадыңыз. Ендеше жасында келіп қалды да ғой. Иә. Қанша келдіңіз? 30-ға жақындап қалдым ғой. Жақындап қалдыңыз ғой. Ой, ой. Ендеше әріптестер, бағанағы дүние әнін тыңдайық. Олай болса қымбат көрмей, мархабаттың төрінде Рей дүние әнімен қарсы алыңыздар, қабыл алыңыздар. Білетіндеріңіз болса қосылып отырыңыздар. Рей, келгеніңізге көп-көп-көп рахмет. Шығармашылық табыс тілейміз. Жақсы әндеріңізбен қуанта беріңіз. Ал ән тыңдайық. Моя путеводная звезда, ты родная целая вся.
душе огонь, и я, ты согрей меня. О, моя дуни-дуния, себя в ночи снова клею я. Это очень сложно и бессильно мне сохранить себя. Между нами тонкая линия, в этом мире только ты и я. Без себя в душе огонь. Только меня пойми, без тебя больше не на миг. Но ты далеко вдали, снова гаснут фонари. Саяхатқа шыққанда құжатыңызды жоғалтсаңыз, не істейсіз? 15 елде болған жас саяхатшының кеңесіне құлақ түріңіз. Саяхаттарының ешқайсында турагенттіктерді қолданған емеспін. Мысалы, мен 16 000 теңгеге Европаға, Милан қаласына билет алдым. Саяхат барысында адамның қандай екені сол кезде анықталады. Мен саяхат арқылы ақша табамын. Жібек жол арнасын қосып Мархабат бағдарламасын тамашалап отырған көрермендер, сіздерге қайырлы күн. Енді әріптестер, жаңа ғана әннің керемет табиғатына еніп, керемет бір ой үстінде болып қалғандай болдық, иә? Себебі әннің қалай аяқталғанын білмей де қалдық. Сол ғой жігіттер, ойға шығып кеттік пе? Болмаса жаңағы әннің дүния деген енді бір тамаша ән екен, иә? Шынымен аяқталғанын білмей қалдық енді. Бәлкі енді бүгіннен бастап плейлистіңе қосып ал. Жоқ, мен ол әнді тыңдап жүрмін негізі. А, тыңдап жүрсің бе? Бар мен плейлистімде. А, мен бірінші рет тыңдадым. Өте жақсы ән екен. Енді әріптестер, жаз келе жатыр. Жаз келген уақытта енді өздерің білесіңдер, еңбек демалысына шығып, театр демалады, біз еңбек демалысын аламыз дегендей. Бір болады ғой, бір жоспар, шетелге шығып демалу. Ондай ой жоқ па? Наргизде бар сияқты. Иә, мен алып қойдым шетелге жолдама. Ооо. Қай елге? Қай уақытта барасың? Түркия еліне. Түркия еліне барасың. Керемет. Шерхан, сен барғансың ба Түркияға? Иә, Түркияға 2-3 мәрте барғам. Болды, да сенен сұраймын онда, қайда барып құтыруға болатын, не? Негіз, Наргиз... Аланияға барып жатырмын. Аланияға барып жатырмын. Енді Шерхан Вьетнамға барып жатыр. Жалпы қалай? Жандәурен Алматыда қалады. Жоқ, онда Вьетнамға енді мен демалысқа барып жатқан жоқпын, мен жұмыс бабымен барып жатырмын. Ол жерде толықметражды фильмді түсіреміз. Осы жөнінде. Саяхатқа шыққан уақытта ең бірінші түрік еліне барып келсін деп жатады ғой, себебі кішкене тағам жағы бізге жақын, тілі де ұқсас деген сияқты, менталитет, мәдениеті де ұқсас. Сондықтан енді мен өзім көп саяхаттайтын адам ретінде айта кетейін, бірінші Түркияға баруға тырысыңыздар. Негізі мен де бірінші Түркиядан бастағам. Солай ма? Қалай болды жалпы? Күшті болды. Бірінші саяхат. Барып көру керек енді, ол сәтті, оны сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес, бірақ енді керемет болды. Неше жасында? 20 жасымда. 20 жасында Түркияға барып қайттың саяхаттап. Наргиз, сен ең бірінші қай елге бардың, қай жасында? Ең бірінші Мысыр еліне бардым, 22 жасында. 22 жасында. Жоқ, оған дейін де барғам, бірақ ол есімнен шығып кетті негізі. Бала кезде барғам ғой. Мен 19 жасында Түркияға. Өзім ес біліп барғам, сол 22 жаста өзім бардым. Жақсы, сонымен құрметті көрермен, Шерхан, Жандәурен келесі қонағымызды студиямызға шақырсақ, небәрі 22 жаста 15 елге саяхат жасап, өзі ғана саяхаттап қана қоймай, басқа да жандарға саяхаттауға байланысты сұрақтарына жауап беріп, көмек беріп жүрген қыз Аяжан Ахмет. Мархабаттың төрінде шақырайық. Аяжан, қош келдіңіз. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Welcome. Рахмет. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Төрлеміз. Жайғасыңыз. Ал, Аяжан, қош келдіңіз. Қош көрдік, үлкен рахмет. Жалпы өзіңізбен жақынырақ танысайық енді. Наргиз әріптесіміз айтты ғой, 22 жасында 15 мемлекетті аралап келді деді. Иә. Қазір қанша жасыңыз? Қазір жасым 22-де. А, қазір 22 жасыңыз. Ең бірінші саяхаттаған кезде Түркия елінен бастаған жөн деп жатады. Жоқ, кім шығарған негізі сол? Стереотип сияқты. Рас па сол негізі бұл қаншалықты? Алғаш саяхаттау үшін бізге шынымен де өзімізге жақын, осы Қазақстан еліне жақын елдерді саяхаттаған дұрыс сұрақ болып келеді. Жаңағыдай тамақ жағынан бізге ыңғайлы болады, жүріп тұруымызға және сөйлеуімізге ұқсас. Мен өзім ең алғаш саяхатымды Өзбекстан елінен бастаған болатынмын. Себебі бізге мәдениеті болсын, тілі болсын, барлық жағынан ұқсас. Қанша жасыңызда? Ол 19 жасымда болды ең алғашқы саяхатым. Содан кейін уже Біріккен Араб Әмірлігі. Ең алғашқы саяхатыңыз сонда 19 жасыңызда болып, қазір 22-десіз. Иә.
үш жылдың ішінде 15 елде болып отырмын. Тамаша. Күшті. Атап беріңізші, қазір қай мемлекеттерде болдыңыз? Жақсы, Өзбекстан елінде алғаш рет 3 рет болдым Өзбекстан елінде. Сосын Біріккен Араб Әмірлігі, ол жерде де 3 рет болдым. Үндістанда да 3 рет болдым. Алда берсе 4-ші рет тағы барғалы жатырмын. Европа елдері, Европа елдерінде Швейцарияда болдым, Францияда болдым, Бельгияда болдым, Германия, Австрия және Нидерланды, сол елдерде болдым және Грузия, Түркия елдерінде болдым. Жалпы 15 елде. Тамаша. Италияда болдым. Италияда да екі рет болдым, я. Аха, Евротурмен бардыңыз ба, әлде мемлекеттерге? Евротур, бірақ өзім бардым. Мен өзім жалғыз саяхаттадым Европаға, ал екінші рет барғанда құрбыларыммен бірге бардым Европаға. Аха, демек сіз ешқандай бір туристік агенттіктің көмегіне жүгінбейсіз. Өзіңіз билет сатып аласыз, сөйтіп бара бересіз, иә? Иә, өзім билеттерді тиімді түрде бағада іздеп, солай сатып аламын, солай өзім саяхаттаймын. Мен саяхаттарымның ешқайсысында турагенттіктерді қолданған емеспін. Маған сол бір рюкзакты ұстап алып, солай саяхаттаған өте ыңғайлы. Жалғыз өзіңіз, қорқпайсыз ба? Үнемі жалғыз емес, жалпы қазір Инстаграм блог жүргізгеннің арқасында шығарамын, осылай маған құрбы керек деп, солай құрбы шықса бірге саяхаттаймыз. Сол негізі қалай ойлайсыңдар, негізі көптеген әлеуметтік желіде жаңағы оқырмандары көп, блогерлер болсын, өздерімен бірге оқырмандарын алып кетеді, кіммен барады деп жаңағы ой тастайды, содан кейін тағы бір танымайтын адамдарды алып кетеді басқа елге, басқа жерге. Себебі менің ортамда достарымнан олай саяхаттауай қызықпайды менің ұстанымда. Ал менің оқырмандарым бәріміз бір толқындағы адамдарымыз. Сондықтан маған достарымнан қарағанда солай бірге бір толқындағы адамдармен саяхаттаған ыңғайлы. Ол негіз сенімді ғой сонда, иә? Иә, әрине сенімді. Қорықпайсыздар? Жоқ, қорықпаймыз. Бірақ бәрібір мынадай сөз бар ғой, жалпы адамның қандай екенін сапарда білесің дейді. Yeah. Мен енді құрбыммен саяхаттап көрген адам ретінде айтайын, негізі қиын. Иә, yeah. Бір танымайтын бір бөгде мемлекетте сен екеуің ақ қой енді, басқа адамдармен араласа алмайсың, екеуің тіл табысу деген ол бір біраз нәрсені шешетін нәрсе. Ұшып қалсаң болды, жалғыз қалғандай сезінесің өзіңді. Yeah. Шетелде. Иә, саяхат барысында неше түрлі оқиға болады, қиындығы бар, қызығы бар, оның барлығын көтеру оңай емес. Сол кезде адам саяхат барысында адамның қандай екені сол кезде анықталады. Сондай бір жағдай болды ма? Ұрсып қалған, бірден қызықты араласпай кеткен? Ондай болмады, бірақ менің саяхатымда Үндістанға саяхат алғаш рет керісінше болды бізде. Біз екеуміз өте андай ұқсас адамдар екенбіз саяхат сияқтымызда. Құрбымызбен, құрбымыз болғанда жаңа Инстаграм желісіне шығардым, осы ұсыныс тастадым, осылай барайық деп келісті. Алғаш рет біз 16 күн Үндістанға саяхатқа шықтық. 16 күніміз біздің күн сайын өте ерекше өтті. Яғни біз екеуміз бір бірімізге күнделікті жақындай түстік. Өте андай ұқсас адамдар мен саяхаттаған сол жағы өте қызықты, ыңғайлы болады. Ал негізі басқа саяхаттарымда жанында адамдармен бірге шығасын, бірақ ұрысу ондай болмайды. Адамдардың көңілін бірдей табу оңай болмайды, келіспей қалатын жағдайлар болады, бірақ қатты ұрысу ондай болмаған екен. Болған жоқ, бірақ ең есте қалған қызықты бір оқиғалар болды ма? Ең қызықты оқиға айтып берейін, жаңа Үндістанға саяхат барысында біз саяхаттаған кезде тәуекел, біздің ұстанымымыз тәуекелмен барлығын жүре беру. Топтыға тәуекел дейсің. Иә, тәуекел барлығын, өмір бір ақ рет, барлығын көру керек деген ұстаныммен жүреміз. Сөйтіп Үндістан қаласында Аграда болдық. Аграда білесіздер, Тәж Махал әлемнің жеті кереметі орналасқан. Біз күндіз Тәж Махалды көрдік, барлығын араладық, көрдік. Түстен кейін тамам ішіп, солай демалып шықтық, қаланы аралап деп, қаланы көрейік деп, сізден кейін шықты, қаланы аралап болып, енді қонақ үйімізге келе жатқан жолда музыка естілді. Сосын біз ойладық, мүмкін той шығар, Үндістан тойын көру біз үшін арман. Солай жақындай түстік, сөйтсек шынымен сыртында құдаларды күткенде билеп жатыр барлығы. Яғни тойхана екен, құдаларды күткенде билеп жатыр. Сосын біз жақындай түстік, біз алғаш ретпіз ғой, көрейік Үндістан тойын көру біздің арманымыз деп, солай жақындай кетіп рұқсат сұрадық, бірақ той иелері болмады. Мағандықтан күзетшіден рұқсат сұрап біз тойға кірдік. Кіргенде енді қатты қорықтық, себебі той иелерінен рұқсат сұрап кірмедік дегенде. Yeah. Сөйтіп
кіргеніміз сол, бізді деген құда күткенде өте қатты күтіп алды. Барлығы үндістанда ағылшын тілінен екінші тілі ретінде барлығы сөйлей алады. Жақсы сөйлейді. Иә, солай аяқ асты сондай тәуекелділікпен үндістан тойын тойлап қайтқанымыз бар. Ана кинодағыдай әндетемеген? Ән айтпаймеген? Қалындықпен кеу жігіт? Қалындықпен кеу жігіт ән айтқан жоқ. Бірақ деген... Неге үйленің тойы мұсында? Иә, үйлені тойы. Мәдениеттеріміз өте ұқсас екен. Жаңдай қатты сыйлайды. Қыздың артынан жүк әкеледі екен. Оларда да бізде де чемоданмен, киімдер әкеледі ғой. Ол жақта да солай екен. Чемоданмен, жаңдай дәмдер әкеледі екен әртүрлі. Сосын жаңағы қалыңдықтың әр бетін көрген сайын ақша салып жатыр біздегі беташар тойындағыдай. Сондай ұқсастықтарымыз бар екен. Тамаша. Қызық. Биге жақын халық сосын. Тамаша, аяжан. Жарайсыз, енді сіз 15 мемлекетте болдыңыз осы уақытқа дейін. Қай мемлекетке не үшін баруға? Қандай мақсатпен баруға керек? Мысалы, Нидерланды елінде, ол жақта өзіміз білеміз, енді қызғалдақ. Қызғалдақтың отаны. Сол қызғалдақты көргің келсе, сол елге бару керек деген сияқты. Әр мемлекеттің бір ерекшеліктерін айтып өтесіз бе өзіңіз көрген? Нидерланды бұл менің барған 15 мемлекеттерінің ішінде ерекше есімде қалған ел болды. Амстердам қаласында болдым. Өздерінің кәдімгі қызғалдақтарға арналған базары бар, сонда атмосферасы ерекше қала деп айта аламын. Егер жалпы жас буын болса, сол Амстердамға баруға кеңес беремін. Енді ол Амстердам, Нидерланды еркін қала ғой енді ол? Иә, еркін қала, жастардың қаласы деп айта алар едім. Мысалы, Миланға баруға болады, Миланға... Шоппинг десеңіз, оған ақшамен бару керек қой енді. Шоппинг. Ол ақшамен бару деген ойды мен өзім жойдым. Себебі ол жақта бізге қарағанда өте тиімді киімдерді алу өте тиімді, өте арзан. Егер саяхаттайтын болсаңыздар, Европаға тиімді түрде Қазақстаннан киінбей-ақ, солай Миланнан, Европадан киінген тиімдірек болады бізге. Басқа қай қалаға баруға кеңес бересіз? Басқа Үндістанда Джайпур дейтін қаласына баруға кеңес беремін. Себебі біз үнді киноларын көріп өскен жастар болғандықтан, сол үнді киноларындағы атмосфераны сол Джайпур қаласынан сезіне аласыздар. Францияға баруға кеңес беремін, Париж қаласы, Махаббат қаласы деп айтамын. Барған кезімде өзім ішімде бір сәби болады ғой, ешқандай уайымы жоқ, бір бақытты сондай күйде сезімде болдым. Францияға, Париж қаласына баруға кеңес беремін. Тамаша. Біріккен араб әмірліктеріне, Дубайға. Біріккен араб, иә, міндетті түрде бару керек деп ойлаймын. Себебі ол өте дамып кеткен қалада, мен Дубайда үнемі айтамын, болашақ қаласы деп. Себебі болашақта жүргенде сезім береді саған. Дубайға барғаннан кейін сен міндетті түрде елге келгеннен кейін бір көп ақша табуға, сондай бір потолың ашылады деп айта аламын. Құлшыныс пайда болады ма? Yes, құлшыныс пайда болады. Енді Аяжан, мен өзім жұмыс істегеннен кейін жұмыстан көп шыға бермеймін. Ал жұмыстан, мысалы, болады ғой, еңбек демалысына шығатын уақытта билеттер қымбат болып жатады. Жалпы сіз біздің көрермендерге қандай кеңес бересіз? Қай жерден билет алған жөн? Жаңағы айтып жатамыз ғой, өзіміздің қалтамыз көтеретіндей билеттерді қайдан аламыз? Қай жерге саяхаттаған дұрыс? Жаз келе жатыр. Билеттерді мен үнемі тиімді түрде аламын деп айтып кеттім. Тиімді түрде саяхаттаймын. Сол себепті билеттерді бір-екі апта қалғанда емес, мен алдын ала дайындаламын. 3-4 ай, 2 ай көлемінде минимум солай билеттерді сатып аламын. Билеттердің бізде енді елде бірден Каспи қосымшасынан іздейді билеттерді, ал менде олай емес. Егер мен Дубайға барғым келсе, тиімді түрде Визер дейтін қосымша бар, сол арқылы билеттерді аламын. Ол жерде Дубайға жету 25 мың теңге, орташа есеппен 25 мың теңге Дубайға жете аласыз. Визер, да? Иә, Визер дейтін қосымша арқылы. Сосын Пегасус дейтін қосымша бар, егер Түркия еліне барғым келеді десеңіз, сол арқылы билет алуға болады. Әрі бізде жаңа жеңілдіктер болып тұрады көбіне. Жеңілдіктер болған кезде кеше соңғы саяхатында Европаға барып келдім. Мысалы, мен 16 мың теңгеге Европаға Милан қаласына билет алдым. Қай жақтан? Шымкент қаласынан ұштым. Шымкент қаласынан Ыстанбұлға бізде пересадка болды. Пересадкамен ары қарай Милан қаласына ұштым. 16 мың теңгеге билетпен. Яғни Ыстанбұлдан Миланға дейін 16 мың теңгемен бардыңыз. Қазақстаннан Шымкенттен Миланға дейін. Шымкенттен Миланға дейін 16 мың теңге? Пересадка Ыстанбұл қаласына. Мәссаған, қандай керемет. Жақсы, ал енді қонақ үйді ше?
қонақ үй барса, хостел шығар? Иә, хостелдарды брондаймын, немесе саяхатта барысында қолданғаным бар. Менде Couchsurfing дейтін бағдарлама бар. Яғни ол жерде мен тегін қону. Тегін қону, яғни хостардың үйінде тегін қону. Бізде қазақтарды алыстан, мысалы, Алматыдан, Астанадан қонақтар келеді ғой. Yeah, біз келген кезде оларды күтеміз, арнайы бөлмемізді береміз деген сияқты. Couchsurfing бағдарламасы да дәл солай. Сол жақта бізді күтеді, солай үйінде бөлек. Қауіпсіз жалпы, иә, бөлек бөлме береді, сол бөлек бөлмеде жаңа демаласың, саяхаттай берсең болады. Сол жағынан өте ыңғайлы. Керемет. Аяжан, қанша тіл білесіз? Мен сол үш тілді білемін. Ағылшын, барлық елімде ағылшын тілін қолданамын. Жақсы, енді шетелге жиі шығасыз, жиі саяхаттаған жақсы көресіз. Енді бір әмиян жоғалтып алып, бір ақшаңызды жоғалтып алып, құжаттарыңызды жоғалтып алып, бір сондай сәттер болды ма? Иә, жоғалған кезде не істеу керек, кімге барып жүгіну керек? Болды. Бұл жағдай өте қиын жағдай. Шетелде өз документтеріңді жоғалту, жаңа амияныңды жоғалту деген сияқты. Соңғы саяхатымда менде Италия Рим қаласында болды. Яғни мен жоғалтып алған жоқпын, менен ұрлап кетті. Мәссаған. Иә, менде жаңа қол сумкамда барлығы бірге тұрған амияным болды ішінде, жаңағы паспортым болды, жеке төлқұжатым, және карталарым, и ақшалай, барлығы ақшалай болған болатын. Менен көшеде көмек сұрап бір әйел кісі, көмектесемін деп сол уақытта менің амиянымды енді алып кеткен екен сумкамды. Мәссаған. Сөйтіп кімге жүгіндіңіз? Солай Рим қаласында бірден полицияға бардым, сол жерде жақын бөлімшесіне. Полицейскеге барып, барған кезде арыз толтырдым. Осындай-осындай менен ұрлап кетті. Yeah. Солай арызымды толтырдым. Ол полицейскелер ол менің арызымды қарап, ұрлатып алғаныма көз жеткізіп, өздері маған қағаз береді, рұқсат қағазын береді. Яғни рұқсат қағаз. Бұл рұқсат қағаз мен елшілікке барып, бір реттік виза жасатып, елге қайтуым үшін. Иә, сол қағазды берді. Қағазды бергеннен кейін мен елшіліктің номері интернет желісінен қарадым. Соған хабарластым. Хабарласып, қай уақытта келуіме болады, солай рұқсаттарын сұрадым. Соны ертесі күнге шақырды. Ертесі күнге бардым, жаңа қағазымды алып бардым. Және сіздің 2-3-4 және 4-5 фотоларыңыз керек болады. Содан 2 данасын суретке түсіріп, соны шығарып алдым. Соларды 2 документті апардым. Сосын апарғаннан кейін маған 20 минуттың көлемінде менің бір реттік визамды жасатып берді. Бұл бір реттік визаны 3 айға береді. Яғни сол, егер мен Италияда жоғалтып алсам, сол Италияның кез келген қаласынан прямой рейспен ұшып кетуім керек елге. Сөйтіп құжатыңыз табылмады? Құжатым табылмады, яғни ол табылмайды да. Оны іздемейді де. Іздегенде жоқ па сонда? Оны іздемейді де. Камерадан қарап. Себебі ол жақта шетел, тем более Европа, бұл жақта ұрлық өте көп күнделікті. Мен полиция бөліміне барған кезімде 7-8 адам отыр кезекпен. Енді сұрасып көресің, сөйлесіп көрген кезде уже барлықтары әмияндарын ұрлатып алған, жаңа дайсын дейді, сондай покупкаларын ұрлатып алған кісілер екен, паспорттарын в основном. Ол жағынан бір өте бір қауіпсіз мемлекет ретінде қай елді айта аласыз? Негізі барлық елге саяхаттай беріңіздер. Барлық деген нәрсе кез келген мемлекет. Иә, ол кез келген елде болады. Қытайда жоқ мысалы. Иә, Қытайда егер сен паспортыңды ұрлатып жоғалтып алсаң, саған ол Қытай елі ақша береді. Осылай біздің елдің азаматы сіздің осылай зақым келдірді деп, иә, кешірім сұрап, ол адамды міндетті түрде Қытайда іздейді, сосын сізге кешірім видеосын түсіртіп жібереді ол кісіден. Ал енді Европа елдерінде өкінішке орай ондай жоқ, себебі күнделікті ондай жағдайлар күнде болып тұрады. Сол себепті алдын алу үшін паспорттарыңызды ешқашан бірге өздеріңізбен алып жүрмеңіздер. Оның тек жаңағы көшірмесін ғана қалталарыңызға ұстап, қалғанын қонақ үйлерде сейфтар болады, немесе сумкаларыңыздың түбіне тастап кеткен бір сұрақ. Жалпы ұшақ билетін сейсенбі және сенбі күндері алса, бұл тиімді деп жатады. Жалпы өзіңіз енді бірнеше мемлекетте болдыңыз, соған көзіңіз жетті ме, әлде ол күнге қарамай ма? Ұшақ билеттерінің бағасы, иә, бізде сейсенбі және сенбі күндері алу тиімдірек деп айтып жатады. Бірақ басқа күндерге қарағанда қатты айырмашылығы жоқ деп айтар едім. Ал сенбі және сейсенбі күндері ұшақ билеттері әдеттегі күндерге қарағанда бір көп емес 500 мың теңге ғана көлемде жеңілдік болады. Біреулер бүйтіп жатады, жаңағы күйіп кетейін деп тұрған тур бар, соны сатып алып барып жатады. Жалпы сіз оған көзқарасыңыз қалай? Көзқарасым өте жақсы. Жаңа ыстық
турлар деп айтады ғой. Қалтаңда ақшаң болу керек, саяхатқа дайын отыруың керек болады. Сол уақытта бір-екі күн қалған кезде өзі шығып тұрады. А өте арзан бағада, мысалы, Дубайға бір 130 мың, 110 мың теңге, Түркияға 150 мың теңге деген сияқты. Иә, баруға болады. Ол өте ыңғайлы. Аяжан, енді өзіңіз саяхаттайтыныңызды айттық. Саяхат шекеніңізді айттық. Бірнеше мемлекетте болдыңыз. Қандай қызмет атқарасыз? Қай жерде жұмыс істейсіз? Саяхатқа уақыт табу қиын ғой қазір. Саяхаттан бөлегінде әр мемлекетке бару үшін де қалтаңда ақша болу керек, қаражат болу керек. Мен саяхат арқылы ақша табамын. Қазіргі таңда аздап болсын әлеуметтік желілерді жүргіземін. Соның арқасында адамдарға виза алу услугасын көрсетемін. Жаңағы онлайн отырып көмектесіп отырамын. Қалай жүру керек, қайда бару керек деген сияқты. Әртүрлі елдің Үндістанның визасына тапсырып, солай көмектесу арқылы мен өзіме қаражат жинаймын. Солай саяхаттап жүріп, ақша тауып отырамын. Негізгі мамандығыңыз қандай? Негізгі мамандығым мейрамханасы, қонақ үй бизнесі. Онда алсы мен секем. Қатты алыс емес менің. Соңғы барғанымда Дубайда жаңағы сафариға барады, ол жақта Абу-Дабиға турлар бар деген сияқты. Сол жердің бастығымен келісіп, мен сол жаққа онлайн жұмысқа кіріп алдым. Екінші жағынан сол жақтан табыс табамын. Тамаша. Ендеше табыс тілеймін сізге. Аяжан, осылай шетел көргісі келетін адамдарға қолдау көрсетіп жүре беріңіз. Жалпы біздің көрермендерге қазір түскі тілегіңіз болса. Құрметті көрермендер, саяхаттаймын десеңіздер, ешқашан қорықпаңыздар. Саяхатта бұл қатты қорқынышты дүние емес. Саяхаттасаңыздар, сіздердің танымдарыңыз кеңейеді, әлемге көзқарастарыңыз басқаша болады. Бұл әлемде көмектесетін адамдар көп екенін, мейірімді адамдардың көп екенін көздеріңіз жетеді. Саяхаттаңыздар. Аяжан, рахмет келгеніңізге. Ендеше аман болыңыз. Рахмет көп. Жолыңыз ашық болсын. Рахмет, шақырғандарыңызға рахмет. Сау болыңыз. Күлкісі жайдары. Қалжың қой. Көңілді актерді қай кинодан көрдіңіз? Мархабатты көріңіз. Кей кезде мені комедиялық рольдерге салғысы келеді көп режиссерлер. Шықпасын шықпа алдымнан, мен саған өкпелемеймін. Театрдан әлі алысқа кеткенім жоқ. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, қайырлы күн. Эфирде Мархабат бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік. Ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір Мархабат бағдарламасына ерекше қонақ, өте талантты жан келіп отыр. Рұқсат болса мен шақырайын, ә? Ол кісі театрда жұмыс істейді. Ол кісі театрда да, кино саласында да жұмыс істейді. Бәрекелді. Ендеше өзің. Қымбат көрермен, бүгін Мархабаттың төріне кино және театр актері Кенжебек Башаров бүгін бізде қонақта, құрмет қошеметпен студиямызға шақырайық. Мархабат, қош келдіңіз. Ассалаумалейкум. Деп театрлық құрайын ба? Ассалаумалейкум. Қош келдіңіз. Жүрек аға. Жайғасыңыз. Түрлетіңіз. Кенжек мырза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Қалпы өтті көңілді кісі. Солай ма? Қарапайым. Негізі Кенжек мырза. Ашық жарқын. Келгеннен ақ байқап отырмыз, қандай әзілге жақын адам екен. Енді ондай қатты әзілдесе алмаймын, бірақ енді ситуацияға байланысты ғой барлығы да. Кенжебек аға, студиямызға тағы да қош келдіңіз. Енді Мархабаттың көрермендеріне қызық болып отырған шығар, өзіңізді таныстырып өтсек. Қай жақтың тумасысыз? Қанша жыл болды Алматыда жүргеніңізге? Мен жалпы негізі Кенжебек мырза Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының түлегі, одан кейін бір группамен сіздер Маңғыстауға кеттіңіздер. Осы жерге ең алғашқы арман қуып Алматыға келдік, оқуға түстік. 1998 жылдардан бастап осы Алматыда болдым. Сосын 99-да театр әлініға түстім, Жүргенов атындағы өнер академиясына. Оны бітіріп 2003 жылы Маңғыстау облысына кеттім. Маңғыстау облысына барып мен жігіт бала болып, кәдімгі 23 жасымда бардым 2003 жылдары. Содан бастап ол жақта көптеген достар таптым. Жалпы мен сол маңғыстаулықпын деп айтсам да шатаспаймын. Өзім туған жерім Қызылорда. Қызылорда деген жерінен. Сол жерде енді балалық күнім өтті ол жерде, бірақ есейген шағымда жігіт ағасы болып, бұлай ел ағасы болғанша дейін енді 50-ге жеткеніміз жоқ, бірақ сол Маңғыстауда көптеген азаматтарменен құрдас болып, сырлас болып, үзеңгілес дос болып үлгердік, ата-аналарымызбен араластық. Маңғыстаудың жалпы қонақжайлығы, Маңғыстауды енді мақтанам, Маңғыстаумен мақтанам мен. Сосын одан кейін Алматы, осы Алматыда. Қай жылы Алматыға? Қайтып Алматыға осы 2 жыл болған жоқ па?
2020-да келдім ғой, 2019. Сонда Нұрмахан Жантөрин театрында қызмет еттіңіз бе? Негізі сол Нұрмахан Жантөрин театрының негізін қалаушылардың бірісің. Иә, 2003 жылы іргетасын қалап, 18 жыл сол жерде қызмет істеп, 2019 жылдары сол Гүлсина Бақытжанқызы басшылыққа ауысқаннан кейін рұқсатын сұрап, маған енді бір бата беріп жіберіңіз. Арманым әлі Алматыда қалып қойған сияқты, сол Алматыға қарай барайын деп батасын алып кеттіп. Қазір енді хабарласып тұрамыз. Сағынам кей кезде театр, бірақ қазір осы жерде Дулат Тастекей Мырзаның қолдауыменен, қолпаштауыменен Асылтас театры ашылған болады. Сол Асылтас театры. Өткенде ғана келді ғой бағдарламасы. Асылтас театрының мүшесімін. Негізін қалаушылардың бірі ол театрда енді. Негізін негіз ол театр өте мықты. Дулыға Ақмолда, Бақыт Беделхан сынды азаматтарымыз қызмет етеді, иә? Сол кісілердің қасында болғаныма өзім де қуаныштымын, бақыттымын. Керемет. Театрдан әлі алысқа кеткенім жоқ. Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының колледжі бар. Сол жерде қазір сабақ беріп жатырмын. Оның үстіне әріптестер, кеше ғана миллиард жинаған отандық төл туындымыз бар. Дәстүр деген фильмде де басты рөлдерін бірін сомдадыңыз. Бәсе ағаң бір жерден көрген сияқты мен. Дәстүр фильмде постер дейміз ғой жаңағы. Плакатында сіз барсыз, иә? Жоқ болып кеттім ол жерде. Ол жерде плакатында жоқпын, ау. Мен көп жерде жоқпын, бірақ бармын. Бірақ бармын. Алдияр деген азамат жігіт енді өте жаңағы қыздың әкесі ойнайды ғой. Қыздың әкесін ойнаймын. Сол Алдиярдың енді көрегенділігі болуы мүмкін. Оның ішінде жаңағы Қуаныш Бесек бар. Солардың енді менен бір нәрсені көрген шығар, мен де талпынып әйтеуір маған да бір рөл керек болып, кей кезде мені мына комедиялық рөлдерге салғысы келеді көп режиссерлер. Енді оның менің жан дүниемде ар жағында бетім күліп тұрса да ішім кей кезде жылап тұрады. Ойбай. Жалпы енді актер болғаннан кейін жан жақты болған дұрыс қой. Әрине. Ол жалғыз бір комедияда жанрында ғана қалып қоймай, драманты, трагедиянты алып жүруге болады. Мен өзім жалпы сол бір трагикомедия ойнағым келіп жүр деген ба? Негізі сізбен біз деген Бозторғай сериалында ең бірінші. Иә, иә. Сол жерде танысып, сол жерде бірге ойнап. Қай жылы, қай жылы? Екі жыл бұрын. Екі жыл бұрын. Сол жерде танысып, кез келген рөлде енді өз деңгейінде керек десеңіздер асырып ойнап бересіз, иә? Ең бірінші бар ғой, жалпы бар ғой. Мына мен актерларға да оқытып жатқан балдарға да айтамын, бірінші өзіңе қызық болу керек та. Жалпы қызық болмаса, өзің қызықтырып қызықпасаң, жұртты қызықтыру мүмкін емес. Жоқ, енді бір гонорарына қызығатын кез болады ғой мысалы. Ай, соны білмедім, сұраған байдам. Гонорарына қызықтырмасаң, мен бірінші сол жаңағы сценарийді оқып, сол сценарийменен танысып, бір жақсы дүние болса, сосын көңілге көп қараймын мен, көңіл, адамның көңіліне қарап қаламын. Көңіл бір жақсы бір адам болады ғой, бірақ ар жағы бір кең, бірақ ақ жүрек. Иә. Өзі сондай болып тұреді десе, де болады, жарайды, кеттік. Себебі бұл дүниеменен өлшенбейді, бұл нәрсенің барлығы, қазір отырысымыздың барлығы осымен ғана өлшенбейді. Оның ар жағында қаншама көрермен бар деген сияқты. Халық бар, халықта Алланың бір есімі, бізге бағасын сол кісілер береді. Сондықтан болашақта сенің кім болатыныңды сол кісілер шешетін. Сізге қазір қарап отырсам, бір өте сондай мейірімді, ақ жүрек адам екеніңіз түріңізден көрініп тұр. Рахмет. Солай болу керек шынында да. Мейіріммен, мейірімменен толықсу керек бұл әлем бар ғой. Әйтпесе қазір бір мейірім кетіп бара жатыр адамдардан, бір аяушылық кетіп бара жатыр. Сол себептен кей кезде қорқасың. Е, Алла, осы бір адамдарға мейірін ала көрме, бір біріне деген бір адамгершілік сипатын, қасиетін ала көрме деп. Себебі кешегі жердің кішкене қозғалысы деп айтайықшы, кішкене қозғалыс қаншама адамдардың тәубесіне келтіріп жатыр. Бірақ адам ұмытып кетеді көп нәрсені, бар ғой. Соны барыңды бағалап, жалпы айтады ғой, Әбіш Кекілбаев атамыздың сөзі бар, бағалай білмегенге бақ қонбайды, қуана білмегенге құт қонбайды деп. Сондықтан өмірдегі ең жаңағы лайфхак дейді ме, қазіргі бір лексикон лайфхак. Жақсы көрмесең біреудің жетістігін, жақсы көре алмасаң, онда өзіңнің нашар адам екеніңді байқайсың. Ал біреудің жетістігін көріп жатсаң, сен жақсы адамсың. Жақсылықпен бөлісіп жүру керек әрдайым. Жақсы, енді не жаңалық болып отыр шығармашылығыңызда? Қандай жоспарлар? Кино болсын, театр болсын. Енді болашақта болжаған дұрыс па, бұрыс па білмеймін. Әйтеуір бұйырымызбен келе жатырмыз. Осы 2024 май айынан бастап бір сериалға өтіп тұрсыз, сол 3 айдай түсіріледі деген жағымды ұсыныс бар. Оған дейін де тағы да бір ұсыныстар болып тұр. Енді сол кино ғой, енді барлығы сол кино.
А театрымыз, Асылтас театры, болашақта енді сол жоғарғы басшылық. Осы бір шетелге шығып қалатын сияқтымыз. Айтқан, иә, гастрольдік сапар. Иә, шығыстан бастадық қой, енді күншығыстан бастадық. Қазақстанның бүкіл облысын аралап келгеніміз келеді. Туры басшылық, иә, оны басшылық несіне байланысты. Арена қойылымымен ба? Арена қойылымменен. Жаңалықтар осы. Енді отбасыңызға ойысайық, енді жолдасыңыз, балашаға. Алла берген екі ұл, екі қызым бар. Башар Айқожа дейтін балам, ол шахматтан осы Азия чемпионы болып, Блиц Рапидтан. Қырғызстанда өткен. Енді қазір шыңдалып жатыр. Кішкене бала болғаннан кейін кей кезде жалығып кетеді. Оған кішкене жаңағы біздің осы қазір заманауи мотивация дейтін сөз. Мотивация беріп тұруымыз керек та. Бірақ енді өзім ойнай алмаймын мен. Бірақ өзім үйреткем. Төрт жасында жаңағы менің әкемде, бала күнімде әкем маған бүйтіп шахмат ойнауды үйретті. Сонда әкемді жеңген кезде қуанатын едім. Соған қазір қарап отырғанда әкем мені дүниеден өтті. Сол бала күнімде мен жеңсем қуанам. Сол менің қуанышымды көргісі келіп, өтірігі жеңілем екен деп ойлайтын. Сөйтіп мен де ана кішкентай балама шахматты бірінші шашкадан бастадым дейді. Өйтіп үйреттім да, өтірігі жеңіліп қалып, ой, мынау жеңіп кеттің ғой деп отырып, мынау дейтін шахмат дейтін, мынаны жеңу керек, мынау дейтін пешке, мынау дейтін анау деп түсіндіріп, ақыр соңында ойнап отырып қазір дейтін. Шынымен жеңіліп жүрсіз ба? Шынымен жеңіліп қалмаймын. Қазір жеңе алмаймын, шыны керек. Қазір көңілге қарай алмаймын. КМС қорғап жүрген бала ғой енді, кандидат мастер спорта деп. Бірінші разряд, оған жетуде төрт разряд бар. Төртінші, үшінші, екінші, бірінші разрядтардың бәрін алу керек. Сөйтіп, ол қазір сол шахматшы, шахматта үлкен қызым театрда. Сол ғана шахмат. Қай театрда үлкен қызымыз? Түркістанда. Түркістанда. Жаңадан ашылған театрға. Иә, музыкалық. Біз менің қызымды мына неге Селезнев атындағы балетный школаға бергенбіз бала күнінде. Бірақ балет өнер дейтін өте қиын. Иә. Өте қиын. Бұл денсаулық ең бастысы. Денеге дейтін бар ғой. Омыртқа, бел, аяқ мықты болу керек. Қызым соған бәріне шыдап бітірді, дипломын алды. Сол дипломын алып атқан кезде сол Түркістан театрына сондай набор болған ғой, енді соған жинап балетный штат бар, балет. Сол Түркістан театрыменен ол қызым да кеше осы жақында басшылығыменен жалпы мәдениет басқармасының несі қолдауыменен ғой енді Францияға барып Қорқыт спектаклін қойып келді. Тамаша. Керемет. Екінші балам Әділет колледжінде оқып жатыр. Енді ол қазір пока өзі ойлап жүр. Әлі ой үстінде де. Жалпы балаларыңыздың бетінен қақпайсыз, еркін қылып өсірдіңіз. Иә, иә. Ең кішкентай қызым Айбибі дейтін қызым. Әнші ол қазір. Жетіген тартады. Әйел адамға көп нәрсе байланысты дейтін мен кей кезде түсінетін болып жүрмін. Осы балдарымды сол әйелім ғой, былайша айтқанда барлық жерге жетістіктерге жеткізіп жүрген. Ана шахмат шығылғанда мен енді үйде отырып үйреткенін бөлек, ол жол шахматқа апарып жарыстарға қатыстырған сол анасы. Әрине. Сөйтіп ары қарай дамып кетті де енді. Енді әр нәрсенің бір түрткі болады ғой. Әрине. Ана деген ол бір қолменен бесік, бір қолмен әлем тертіп кеткен ана деген бекер айтылмаған шығар. Үйіміздің ұйытқысы, берекесі сол кісі енді. Шынымен де, иә, сізбен келісеміз, Кенжебек аға. Жалпы мынау қыздың жасын сұрамайды дейді. Енді сіз жігітсіз ғой, жасыңыз қаншада? 44-ке аяқ бастық биыл. 44-ке аяқ бастық. Иә, 44-ке. Шығармашылық табыс тілейміз сізге. Рахмет. Өзіңізбен енді жақынырақ танысып отырмыз бүгін. Өте қатты қуаныштымыз. Енді бір қонақ кәде сұрасақ сізден. Поэзия мүмкін, пародия. Жүрсін ағамыздың барлығын айту енді міндетіме шығар, бірақ жақсы бір өте бір керемет әйелдер қауымына шығарылған қай жерде мейлі қай елде әлемнің мәні әйелде. Мықтымын десең оныңды әйелге барып дәлелде. Әйелмен күнің өлшенер. Құдайдан кейін сол шебер. Сырыңды соған ашасың, шөліңді соған басасың. Еркектің күні әйелмен әйелдер мәңгі жасасын деген. Түх! Қысқа нұсқа. Рахмет. Себебі әйелге көп нәрсе байланысты деп жатқаным осы менің дүниеде. Мен анамнан көп нәрсе әкем дейтін түздің адамы болды. Әкем далада жүрді. Таңертең кетеді, кешке келеді. Ал шешемізден көп нәрсені үйрендім мен. Анам дейтін жаңа үйдің ұйытқысы деп жатқанымыз. Қазірде көп нәрсе әйел затына барлығы дайын. Ал ол кісілерде ондай еш нәрсе дайын, еш нәрсе болған жоқ. Кір жуылып жатады, нан табада пісіріліп жатады, тамақ істеліп жатады, сүт
сыйыр сауылып жатал, үй қағылып жатады. Соның барлығы бір жаңағы сенбі жексенбіде істелінетін зат қой. Басқа күндері әркім өзінің шаруасымен жүреді. Мен кішкентаймын, бірақ сөйі көз алдымда сол қатты қалып қалғанда менің анамның сол істердің барлығы мен істеп жүргені. Бала болып тұрып енді қолың күші келмейді. Мынандай көрпелер тұрады, көрпе дейді. Қазір көрпелер жуып отқан адамды көрмеймін мен. Көрпенің тісін жуады ғой енді былай. Ішінде не қылып ананы шығарып, бүйтіп айналып кетейін деп тұрасың. Ана кісі бүйтіп тұрып сығып атады, жайып атады, қолын жуып алады да ана жақ бір тамақты істеп атады. Барлығында сол анамыз деп. Біз сол анамыз өсірген сияқты болады да. Әкеміздікі тек келіп үйде әкең бар деп әкең келеді тамақ ішті. Ұйықтайды, болды, кетеді. Бірақ сізде сондай шығарсыз қазір, сізде сондай әке шығарсыз мысалы. Жаңағы түсірілімдер болады, театр болады, таңертең кетесіз, кешке келесіз. Соны ойламаппын мен сондай сияқты. Қазір сен айтқан әке ойланады да, шынымен де келіншегім кей кезде айтып қалады да. Сен өне бойым бір далада жүресің ғой. Кешке үйге келгеннің өзінде далаға шығып, бір анау көршілермен сөйлесіп қаласың, далаға шығып қайтып келесің ғой. Мына балдарға қарашы дейді. Қалай қарайсың, қалай қарағанда үйге келесің, қарап тұрып қой. Не айтамын бұлар мен? Не айтамын? Сенікі далада жүріп, сен білмейсің көп нәрсені. Мыналар менің миымды ашытып отыр. Жап жақсы балдар келсең үйге. Білмеймін. Ана күнде таңынан кешке дейін баламен болғаннан кейін шаршайтын шығармын. Енді аға, сіз мүмкін жаңағы айттыңыз, кіші қызым әнші дедіңіз. Жетігенде ойнайды дедіңіз. Өзіңізде бір өнеріңіз бар шығар, гитарада ойнап бір гитара ойнайды ғой, әу дейтін. Гитарада ойнайды, арманы бар ба, білеміз ғой. Иә, иә. Ал кенжебе қай ән орындаймыз көрермендерге? Мұхтар Шаханов атамыздың сөзіне жазылған Марат Ілиясовтың «Мен саған өкпелеймін», иә. Алыстап кетті ау расында, суынып кетті ау сезімде. Сен мені қарсы аласың ба? Аулыңа барған кезімде. Кеудемде із ғой қалдырған. Жан едім енді не деймін? Шықпасаң шықпа алдымнан, мен саған өкпелеймін. Толғантқан осы ой көп менім, ажырап кетті ау жол неден? Білмейсің оны өйткені, кезінде білгің келмеген. Кеудемде із ғой қалдырған, жан едім енді не деймін? Шықпасаң шықпа алдымнан, мен саған өкпелемеймін. Сен соны іштей ұғынан, көрсетпей маған жасыңды. Тек менің адалдығыма кеткенсің ие басыңды. Кеудемде із ғой қалдырған, жан едім енді не деймін? Шықпасаң шықпа алдымнан, мен саған өкпелемеймін. Кеудемде із ғой қалдырған, жан едім енді не деймін? Шықпасаң шықпа алдымнан, мен саған өкпелемеймін. Бәрекелді. Тамаша. Кенже аға, көп-көп рахмет келгеніңізге. Шығармашылық табыс тілейміз. Сіздерге де рахмет шақырғандарыңызға. Еліп ескеріп, иә, дами беріңіздер, өсе беріңіздер. Әрқашанда мархабат. Рахмет аға. Рахмет. Айдана өзін халықаралық дизайнермін дейді. Неге? Қазақы өрнекті шет елдерде танытып жүрген қазақтың қызын танисыз ба?
киімдерді арнайы Қазақстаннан ақыш қалдыру. Бірінші менің тәжірибем болды. Ең басты мақсатым осы қазақи нақыштағы киімдерді Қазақстанды көрсету болатын. Көбінесе көрсетілімнен кейін бізде киім қалмайтын. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, қайырлы күн қымбат көрермен. Жібек жолы арнасында Мархабат бағдарламасын біз ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Сонымен әріптестер, қалдарың қалай, көңіл күйлерің барлығы жақсы ғой. Көңіл күйі тамаша. Әріптестер, байқатыңдар ма? Біз әрбір қонақтан кейін көңіл күйді сұрайды екенбіз. Ол деген жақсы нәрсе ғой. Әрине. Қазақ деген әрқашан көңіл күйін бірін-бірінің қалай жағдайын біліп отыруға тырысқан. Сондықтан енді көңіл күйіміз тамаша, Шерхан. Сұрағаныңа көп-көп рахмет. Рахмет көп-көп. Одан кейін бізге қонаққа келген әрбір адамның өзінің бір аурасы болады, байқасаңдар жігіттер. Аха. Иә, бізде мысалы сол кісі қандай көңіл күймен келсе, бізде сол көңіл күйді өзімізге бір жұқтырып сіңіріп аламыз. Жұтып аламыз ғой. Жұтып аламыз, иә. Содан кейін Жандәурен, сенің жаңағы әрбір қонақтан кейін көңіл күйлерің қалай деп екеуіңнің де сұрап отырғандарың негізі дұрыс. Жалпы енді Наргиз, сенің жан-жағыңда тамаша киімдерді көріп отырмын, байқап отырмын. Келесі қонақты өзің шақырсаң. Иә, енді ол кісінің аурасы тым бөлек екеніне шүбәсіз сенеміз. Иә, ерекше қонақ келе жатыр. Мархабаттың төрінде біздің елімізді, жалпы Қазақстанды әлемдік ареналарда танытып жүрген белгілі дизайнер, халықаралық дизайнер Айдана Омарова. Қарсы алайық. Айдана, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Айдана, сәлеметсіз, қайырлы күн. Айдана, сәлеметсіз бе? Айдана. Қуаныштымын. Қош келдіңіз. Рахмет. Жайғасыңыз? Рахмет, үлкен. Әріптестер, Айдана жақында ғана Түркия елінен, яғни Ыстамбұл қаласында өткен көрсетілімнен келдіңіз. Вау. Қош келдіңіз. Рахмет. Сол көрсетілімнен бірден сұрақты сол жерден бастасақ. Иә, әрине. Қалай болды? Не алып бардыңыз? Не көрсеттіңіз? Кімдер қатысты? Бізді негізі алдыңғы жылдан бері Ыстамбұлға шақырып жүрген болатын. 21-ші жылдан бері көп деген шақырулар алып жатырмыз. Себебі біз ең басты мақсатым осы қазақи нақыштағы киімдерді Қазақстанды көрсету болатын. Сол себептен 3 елден, 4 елден шақыру алатынбыз. Қай елге бізге виза шықса, сол елге баратынбыз. Ал Түркияға не жоқ қой? Виза керек емес қой? Менде бірақ уақыт болған жоқ. 21-ші жылдан бері Ыстамбұл жақын ғой деп жүрген ғой. Осы жолы біз негізі жұмыс бабымен барған болатынбыз. Дәл сол кезде показ. Алдыңғы жылдан бері шақырып жүрген показға, көрсетілімге сөйтіп қатысатын болдық. Қатысып, жаңағы өзіміздің коллекциямызды көрсетіп, әрине барлығына ұнады. Қандай баға берді? Несіне қызықты? Жалпы шетелде біздің мынау қазақи нақыштағы оюларымыз болсын, киімдеріміз олар үшін бір ерекше әдемі, тіпті Еуропа елдерінде мысалы сұранысқа ие. Бірден жүгіріп келіп жаңағы қандай әдемі деп өздерін таңғалыстарын білдіріп жатады. Сол рас қой. Әрине, себебі бізде барлығы біріншіден қолмен салынады. Әр ою, әр мағынасы бар. Мағынасы бар, тарихы бар, біздің ата-бабаларымыз қалдырған идеялары бар. Аха. Сол себептен біздің ою өрнегіміз, біздің түстеріміз, ашық түстеріміз, мысалы көгілдір түс, аспанның түсі, барлық түстеріміз кімде бар. Сол себептен басқа елдің адамдары өте қатты қызығады. Үлкен сұраныста басқа елдерде де, ақш елдерінде де көбінесе көрсетілімнен кейін бізде киім қалмайтын. Әрдайым сатып алып жатады. Аха, Айдана ханым, енді құпия болмаса, ең қымбат киім шетелде сатылған қанша теңгеге өтті? Ұмытпасам, $600. $600. $600 шапан. Шамамен бір 300 мың теңгедей. Иә. Себебі біз басқа шетелге барып, басқа бағаны айтпаймыз. Өзінің бағасымен қалай келдік. Ол ұзын шапан, үстінде неше түрлі оюлар, жаңа қолдан жасалған нелер көп болған соң 300 мың теңгедей болды. Негізі бізде бағалар әр түрлі. 40 мың теңгеден басталады. Барлығын өздеріңіз қолдан тігесіздер. Иә, әрине. Құрметті көрермен, естеріңізде болса, бізге бірінші Наурыз алғыс айту күнінде Иван Червинский деген кісі қонаққа келген еді, жігіттер, сендердің де естеріңде шығар. Айдана ханымның досы Иван ең алғаш рет өзінің
Инстаграмдағы парақшасында Айдана ханымның көрсетілімде түсірілген видеоның үзіндісін салған. Мен өзім көргем оны. Біздің қазақтың ару қыздары қазақи нақыштағы киіммен әдемі боп жаңағы көрсетілімде дефиледе жасап жүр. Дефиле жасап жүр. Иә, дұрыс айтасыз. Иван, мен бізді Филадельфия қаласында, ақшта, Қазақстан туын көтерген кезде бізге көрсетілімге шақырған болатын. Басты қонақ ретінде, және біз өзіміздің көрсетілімізді көрсеттік. Киімдерді арнайы Қазақстаннан ақшыға алдыру. Бірінші менің тәжірибем болды. Алдырып, ең бастысы сол жерде өткіздік. Жаңбырға қарамастан 16-шы желтоқсан күні жаңақ Қазақстанның туын көтерген болатынбыз. Тамаша. Сол кезден бастап Иван Червенский біз туралы айта бастады. Өзінің парақшасында. Сіздің шапаныңызбен келді бізге студияға. Негізі сол Иван бауырымыз сіздің шапандарыңызды жиі тұтынады екен, киіп жүреді екен. Онымен қоса Иваннан бөлек отандық әншілермен де тығыз байланыстасыз. Кімдермен жұмыс жасайсыз? Бізде ең үлкен және біздің Қазақстан еңбек сіңірген қайраткерлері, әртістері кейінеді. Олардың бірі Света ханым. Димаш Құдайбергеннің анасы. Света Айтбаева. Света Айтбаева, Роза Рымбаева Қонышевна. Бізде көбінесе киімдерімізді ұнатады. Тұтынушы, барлығымен негізі тұтынушы ретінде танысқан болатын. Аллаға шүкір, келіп осылай киімдерімізді ұнатып, ары қарай дос болып, және көптеген адамдар. Тығыз байланыстасыз, иә? Тығыз байланыстасыз. Және де Музарт тобменде. Иә, Мейрамбек Беспаев ағамыз, Сәкен ағамыз, Ғазиз хан, Қайрат Нұртас, Гүлзира Сеновна продюсері анасы, Меруерт Түсіпбаева, Айжан Нұрмағамбетова, Жеңіс Искакова. Керемет. Айта берсе өте көп дейсіз. Иә. Енді Айдана ханым, киімдеріңізге өтейікші. Жалпы қазір көздің жауын алатын киімдеріңіз біздің студиямызда тұр. Жалпы солармен жақынырақ тұрып танысып, ұстап көріп дегендей. Иә, әрине. Бізде барлық киімдерді тігеміз. Жаңағы айтқандай, оюларды қолдан сызып, сосын оны компьютерге енгізіп, компьютерден матаға енгіземіз, матадан сосын лекала шығарып, сосын ғана тігеміз. Сол себептен енді Айдана ханым, оюға байланысты негізі қазіргі таңда көптеген бір таластар, әңгіме жүріп жатыр. Әр ою әр жерде өзінің бір орны бар дейді. Сіздер ол жағынан қалай арнайы бір зерттеп, сөйтіп енгізесіз бе материалға? Әрине. Мен өзім оюларды зерттеймін. Сосын мен түстеріне өте қатты мән беремін. Себебі өзім дизайнер болғандықтан түстер бір-бірімен келісу керек. Кішкентай балаларға арналған киім, иә? Иә, бұл кішкентай балаларға арналған, қыз балаға, ер балаға осындай. Қандай әдемі. Қандай әдемі. Көрсетілімде. Матасы да негізі Анталияда болған. Қандай? Анталияда болған көрсетілімде осы киімдерді киіп шықты. Бұл маталарын қай жерден аласыз? Бұл маталарды біз арнайы тапсырыспен алдырамыз. Мынау габардин, мысалы мынау сатин. Дене жаңа демалып тұрады. Иә, демалып тұрады. Ыстықтамайсың. Және табиғи таза хлопок, мақта, мақтадан жасалған. Ал келесі шапандарға енді көзім түсіп отыр. Мынау мысалы көйлек, осындай әдемі, мысалы наурызға киюге болады, ұзатуға киюге болады әдемі қыздар, көрсетілімдерге. Сосын күнделікті киетін ер адамдардың шапандары. Мынау оверсайз. Мынау шапан ерекше екен. Модель, киіп көрсеңіздер болады. Қызларға. Қалшы, жандар өзі саған кигізе. Маған ба? Енді. Сосын мынандай бар, ер кісілер. Мынау күнделікті оверсайз жаңа кең тұрады өзі. Мынау енді Айдана ханым кішке қалыңдау екен, мынау күз көктем айларына арналған. Бұл қалың түрі, мынау жеңіл түрі. Ал Шерхан келіңіз енді сізге, мен өзім кигізейін. Ой, керек. Мінекей құйып қойғандай. Мә, Шерхан екеуің кәдімгідей анау көрсетілімдегі модель жігіттер сияқты қалымдар ғой. Жоқ, Шерхан ұқсап тұр. Негізі сіздердің киімдеріңізді тек өнер адамдары ғана ала ма, әлде күнделікті адамдар? Күнделікті адамдар алады. Бізде
арнайы тапсырыспен де тігеміз. Мысалы, мына модельдер қатты көп емес оюлары күнделікті кигенге. Мысалы, барлығы адамның қалауына байланысты. Бізден сұрайды, мен киіп жүргенде барлығы маған қарасын деген оймен тіктірсе, біз оған ашық түсті әдемі тігіп береміз. Ал егер де мен, мысалы, күнделікті киіп, қатты ерекше, офиске киет. Баяу ұстамды түстермен, иә. Ұстамды түстер, аха, осындай түрлерін тігеміз. Күнделікті кие алады. Қанша тұрады бағасы? Бағалары бізде 65 мың теңгеден ер адамдардыққа басталады. Ал әйел адамдардыққа 40 мыңнан басталады. Сосын бұл эксклюзивті ғой, иә? Басқа ешқандай жерде бұл киімді мысалы кездестірмейсің, иә? Ал Айдана ханым, мынаны мысалы, мына көрермендер қазір біз тамашалап отырған Мархабат бағдарламасында білгісі келіп отырған шығар. Мына киім кішкентай қыздарға арналған. Бұның бағасы қанша? Бұның бағасы мысалы, 90 мың теңге. 90 мың теңге? Қымбат көрермендер, менің үстімдегі мына шапан керемет маған жарасып тұрған сияқты. Бұның бағасы, мынаның бағасы айтайын ба қанша? Қанша? 225 мың теңге екен. 225 мың. Иә, 225. Ал менің үстімдегі шапанның бағасы 150 мың теңге. Неге бізде бұндай бағалар? Бұдан төмен жасауға болады, егер де бізде барлығы бізде шықса. Материал, материалда шықса. Сосын адамдардың зарплатасы бар, төлем ақысы бар, күнделікті, мысалы, айлықтары бар. Егер де, мысалы, бізде басқа елдерде сияқты өте жалақысы төмен болса, әрине киімдердің бағасы өте төмен болады. Сіздің орталықта енді қанша адам жұмыс істейді? Бізде 25 адам қазір. Жеңілдіктер болмай ма сіздерде? Жеңілдіктер болады. Мысалы, мына шапан жеңілдікпен қазір 68 мың теңгеден тұр. Бұрынғы бағасы қанша болды? 110 мың. 110 мың теңге. Дизайнерлік салаға қашан келдіңіз? Мен бізде бірнеше брендтер бар. 2018 жылы бізде Қазақстанда әлі қазақи нақыштағы заманауи киімдер дамымаған кезде бастадым. Сол кезде көбінесе ұзатуға киімдер болды. Күнделікті киетін киімдер болған жоқ. Мен өзім анам творчествоның адамы. Өлең айтады, сурет салады. Мен де кішкентай кезімнен сурет салам. Жаңағы киім тігеді, өлең айтады. Сол анамнан берген қасиет деп ойлаймын. Әкемнен кәсіпкерлік берілген. Түркістанның тумасысыз. Түркістан тумасымын. Екі сол қасиетті қосып, 2018 жылы Алан қалауымен осындай қазақи нақышта бүкіл әлемде кие алатын, басқа елде кие алатын. Мен өзім Польшада оқыдым. Сол кезде қазақи нақышта бізде конкурс болды, жариялады. Байқау. Байқау жариялады. Сонда қазақ нақышта киіп мен шықтым. Себебі адам болған жоқ басқа шығатын. Қазақ шығып биледім. Қамажай биледім. Біздің Қазақстанымыз қандай керемет деп адамдардан, басқа елдерден жаңағы пікірлерін алдым. Мақтау естідіңіз. Жақсы сөздер естідім. Сонымен өзім Қазақстанның атын неге шығармасқа, неге басқа елде бізді танымайды, неге бізді... Сондай бір ой келді ғой, иә? Сондай ой келді, сондай ниет келді. 18 жылдан бастап мен жаңағы өзімнің коллекциямды дайындадым, өзім шығардым. Ешқандай жерге қатысқан жоқ, жай өзім үшін жасап жүрдім. Көбінесе айтады ғой, дұрыс жолда болсаң, Алла Тағала өзі көмектеседі деген. Тура солай болды. Мен реклама жасаған жоқпын, өзім парақшама салып отырдым. Барлығы алып, тапсырыс беріп, басқа қаладан, басқа елдерден. Екі жылдан кейін, 21 жылдан бастап, бізді ең бірінші Милан қаласына, Италия еліне шақырды көрсетілімге. Сол жаққа барғанда жалғыз өзіме берді виза. Мен бір өзім бардым. Бір өзім бардым. Кішкене ауырып, солай барған соң... Киімнің барлығы өзіңізде. Бәрін өтіктеу керек, бәрін реттеу керек. Жалғыз өзім барып, сол жақта адамдарды жинап. Модельдерді сол жақтан... Модельдер өздері береді. Модельді өздері береді. Мен өздері киіндіресі. Көмекшілерді. 5 сумкадан 3 сумкаға азайтып бардым өзім. Жеттім. Сөйтіп көрсетілімге шыққанда 40 дизайнердің ішінен итальяндық актриса Гвенделина Горя деген менің коллекциямды таңдады. Таңдаса өте жақсы болады, себебі сендер туралы жаңағы СМИ барлығы айтады деді. Оның үстінде белгілі актриса таңдап отырғаннан кейін енді ол өте бір жақсы бастама болды деп айтуға болады. Сол жақтан көпсі жазып, біліп, Қазақстанда да, Италияда да, басқа елдерде сол жақтан біліп бастады.
Енді бұл ұлттық өнерімізді қолдап жүрген қаршадай ғана қазақтың қызы сонау Италияға барып, басқа сол жақтағы шетелдік азаматтар біздің киімімізді көріп, киіп жатқанда біз өте қатты қуанамыз. Жалпы, Айдана, Италиядан бөлек сіз тағы да бірнеше қалада болдыңыз. Бірнеше мемлекетте. Сізді халықаралық дизайнер дедік. Енді айтып беріңізші, қай жақта көрсетілімдерге қатыстыңыз? Ең бірінші елім жаңағы айтқанда Италия, Милан, содан кейін Парижде болдық. Парижде. Есте қалған сәттер болды ма? Қызықты бір. Иә, әрине. Берлинде. Берлинде Қазақстан тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай бізді шақырған болатын. Және бізге айтқан жоқ, бізге жай ғана Қазақстанды көрсетуге шақырды. Иә. Бір күн бұрын кешке шығуымыз керек жолға. Таңертең таңғы 4-те тұрамын. Сүнде мен Қазақстанның туымен шығып баратырым сахнаға. Сол кезде түсіме кіретті, таңертең тұрам, телефоныма жазып алам. Сонымен тұрам да, мен наматаны табуым керек, сондай көгілдір түс. Мен ешқашан ойламағам, Қазақстан туымен шығам деп сахнаға. Өзім кішкене қарапайымда киініп жүретінмін. Сосын ашық түспен шығам деп ойламағам. Бірақ бірнеше сағатта тауып, тігіп, кешке алып кеткен болатынмын. Сол жаққа барған кезде барлығына қарасам, барлығы жай киіммен жүр. Қоңыр түстер, қара түстер, сұр түстер, бірақ ашық түсті киінген адам көрмедім. Бірақ киіп шықтым. Өз-өзімді кішкене жинап, киіп шығу керек түсіме кірді. Сол себептен киіп шықтым. Барлығы жазды. Сол жақтағы елдің, Германияның СМИ-лары, Қазақстан СМИ-лары күтпеген жерден, барлық жерден ертесіне тұрсам. Бұқаралық ақпарат құралдар жазды. Ақпараттар, құралдар сол жерде жазған екен. Сондай қызық болды. Сосын коллекциядан барлық заттарды сатып алды. Сол елдің адамдары. Сосын менің өзінің жеке пальтом болатын. Сол тұрған жеріңіз ба? Оны мен айтам ғой. Алмай қойыңызшы, бұл мен қазір немен қайтам деп. Сен дизайнерсің, сен табасын. Сен өзге тауып аласың деді. Иә. Сонымен жолдасымның пальтосымен қайттым. Енді біздің Шерхан әріптесімізді қараңызшы. Мінекей. Пақ Шеркен. Айдана ханым, Шерханды модель қып алсаңыз болады? Иә. Шақырыңыз Шерханды. Жақсы, Айдана ханым келгеніңізге көп-көп рахмет. Сізге тек қана табыс тілейміз, сіз енді халықаралық дизайнер деп мархабатын көрермендеріне көрсетіп таныстырдық. Сіздің келгеніңізге біз қуаныштымыз. Осындай тамаша дүниелеріңізбен оқырмандарыңызды, көрермендерді, жалпы шетелдік азаматтарды таң қалдырып жүре беріңіз. Рахмет. Шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет. Жігітке жету өнерде аз. Алда өнерін тамашалап көретініңіз 8 қырлы 1 сырлы Ербол Нариманұлы. Актер деп есептемеймін өзім. Көзімнің қарасы. Мен негізі жазға мүлде қатысым жоқ. Мен сені жақсы көрем, жүрегім мен. Бүкіл әндерімді өзімнің асыл жарым Балзаяға арнаймын. Қымбатты көрермен, қайырлы күн. Мархабат бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Наргиз Ибрагим, Шерхан Пірназар және мен, Жандәурен Мәди. Ал, әріптестер, көңіл күй жақсы шығар. Тамаша, керемет. Енді біздің келесі қонағымызды бірден шақырайық енді. Ол жігіт 8 қырлы, 1 сырлы. Өз актер, әрлеуші. Өз әнші. Тамаша. Музыкант. Бір сөзбен айтқанда жұрттың баласы ғой. Ол сонда нені әрлейді? Нені әрлеуші? Әнді әрлейді. Әнді? Аранжировщик қой? Аранжировщик дейді. Сүкті ғой. Тамаша. Сен оны білесің ол жігітті? Наргиз, сенде жақсы танисың. Заманымыздың керемет музыкант жігіті. Жанр ерекше. Қайран 5000 теңге деп әндеткен кезінде. Қайран 5000 теңге. Онда өзім қоңырлайын. Құрмет көрермен, мархабаттың төрінде қонақта Ербол Нариманұлы. Қайран 5000 теңге. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Ербол Мұза. Төрлетіңіз. Қош көрдік. Актер десе актер екен. Иә. Кино және театр актері. Сымбатты. Негізі сіздер актер деп бірінші айтпауларыңыз керек еді. Неге? Негізі бірінші мамандығым әнші ғой. Актер деп есептемеймін өзімді. Неге? Бұл деген мысалы блогерлер киноға түсіп жатыр.
Олар өзін актермін деп санап жүрмін. Yeah, енді оның үстіне енді театрда қызмет етесіз, енді актерлармен біте қайнасып жұмыс жасап жүрсіз. Сол себепті 2024-ті кім білет? Сериалда немесе киноға бір шақыртулар болып қалуы мүмкін? Мүмкін. Негізі театрға жақындамын, Шерхан айтпақшы. Нотр-Дам де Пари спектаклінде Фролоның рөлін сомдағам. Вау! Актердегі келеді. Ал кейіннен өзіміз «Сен» деген мюзикл жаздық. Әннәс Бағдаттың бастауымен. Ислам Нұртазин режиссеріміз. Жақындағына осы. Жарқынай келді. Бір-екі жылдық көлемде дайын болған мюзикл. Өзім композитормын сол мюзиклдің. Өзім наратор рөлін сомдайым. Актерлықтан сол ғана. Ән айтасыз ғой, демек, мюзикл болса ол жақта. Ән айтам, я. Қазақстанда енді Ербол Тюз театрында жұмыс істейді. Аха, Хакім Сүреп атындағы балалар мен жасөспірімдер театрында жұмыс істейді. Ол жерде енді композитор ретінде спектакльдерге музыка жазамын. Қай спектакльдерге? Ең алғашқы жұмыс «Махаббат қызық мол жылдар». Фархат Молдағали. Екінші жұмыс «Король Лир». Одан кейін үшінші жұмыс «Болмаған балалық шақ». Ақберен Елгезек ағамыз. Тамаша. Енді бір спектакльге тағы музыка жазып жатырмыз қазір. Присестри ма? Я, шап келісіңіл деп ауыстырыпты. Қазір енді Фархат қойып жатыр ол спектакль. Енді Ерболды мен жақсы білгенмен әндерін өзін жақсы танымайды екен. Сондықтан енді өзіңізді таныстырып өтсеңіз көрермендерге. Мен бұрынғы Шығыс Қазақстан облысы, қазіргі Абай облысы. Бұрынғы Тарбағатай ауданы, қазіргі Ақсуат ауданы, Қарғыба деген кішкентай ауыл бар, сол ауылдың тумасымын. 1990 жылы өмірге келген, сол жақта мектепті аяқтап, түлеп ұшып, осы Алматыға келдік. Алматыда Жүсіпбек Елбеков атындағы Республикалық эстрада цирк колледжінің түлегімін, одан кейін Астанаға кеттік, Шабыт, Қазақ ұлттық өнер университетінің түлегімін. Академ вокал. Опера дейді ғой, сол салада оқыдым, 7 жыл оқыдым. Тамаша. Академиялық, яғни сіз опера әндерін айтасыз. Бірақ әндеріңіз, сіздің бағытыңыз басқа, блюз. Ол кезде енді Астанаға үлкен вузға түскен кезде, менде кішкене переломный момент дейді ғой. Сондай уақыттан өттім, сол кезде осы блюзға ауыс көттім. Оперный театрда бір жыл жұмыс істедім. Содан кейін осы Алматыға қайтадан кеп, жаяғы аранжировканы үйрендім. Марқұм әкеміз Оралхан Садуақасов деген кісі, Алла разы болсын, ол кісіге мені өзінің қанатының астына алып, аранжировка үйретіп, композиторстығымды жаңағы шыңдауға көмектесіп, өзі ұстаздығын етті, әкелігін көрсетті солай. Енді Ербол Мырза, сіз қазір «Мархабаттың» көрермендеріне жаңа опера бағытында білім алдым деп қалдыңыз. Бір ән сұрағым келіп отыр. Ария ма? Оның үстіне бір жыл опера балет театрында жұмыс істедім. Иә, бар ғой енді тәжірибе. Жұмыс істедім. Абай атамыздың әнін айтайын. Академ вокалда көрейік. Көзімнің қарасы көңілімнің санасы бітпейді іштегі ғашықтық жарасы бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Ербол Нариманұлы бүгін бізде қонақта. Ербол, тамаша орындап бердіңіз. Енді бір тағыда жұп болсын деген бар ғой бізде қазақта. Енді жұп болсын, гитараны алып келдім дедіңіз. Бір ән орындап берсеңіз. Мен сені жақсы көремін. Мендегі азың сөзімді тізгіндердің өзі қиында. Бәуге! Жоғалты бала месімді болсам неге сенің қасыңда. Ешкімді байқамай байландым осылай. Бір ауыз сөз айталмай
қалдым ой тобай, бердім қайталай, дайыстырма. Мен сені жақсы көрем. Көздеріммен. Мен сені жақсы көрем. Сөздеріммен. Мен сені жақсы көрем. Жүрегіммен. Мен сені жақсы көрем. Жан тәнімен. Жалыныңа мен жеңілдім, сезімге оңай тез берілдім. Бәуде! Сүйіп қараған көзіңнің, жаным барлық сырын сезінді. Ешкімді байқамай, байландым осылай. Бір ауыз сөз айталмай, қалдым ой тобай, бердім қайталай. Мен сені жақсы көрем, көздеріңмен. Мен сені жақсы көрем, сөздеріңмен. Мен сені жақсы көрем, жүрегіңмен. Мен сені жақсы көрем. Дайын тұрған бэк-вокал. Тамаша. Енді бұл блюз жанрында... Соул деп айтай. Соул. Соул ма? Блюз. Енді бізде қазір көбісі айтады да, сен джаз әнді айтатын сияқтысың ғой дейді. Жоқ, мен негізі джазға мүлде қатысым жоқ. Ол музыкалық неде... Мысалы, опера мен мюзиклді шатыстырған сияқты. Мюзикл бөлік, опера бөлік деген сияқты. Еркенді бұл әннің әнінде, сөзінде өзіңіз жаздыңыз, е? Е. Кімді жақсы көресіз? Мен қазіргі таңда енді бүкіл әндерімді өзімнің асыл жарым Балзаяға арнаймын. Аха. Келіншегіңіз осы салада? Жоқ, келіншегім мүлде басқа салада. Аха. Құпия болсын. Аха. Енді бұл әндерді шығарған кезде былай шабыт іздеп, болмаса біреуге арнаудың қажет жоқ. Мысалы, біреу адамдар сценарий жазған кезде мысалы. Иә. Ол өмірінен ол нәрсені өткізуі міндетті емес қой. Сол сияқты бізде композиторларда сол жағдайды бастан өткеріп жатқан сияқты өзіміз елестетеміз де, солай әндер шығара береміз дегендей ғой. Аха. Енді Ерболдың жақсы әнін мен бір ән жақсы білем. Қайран 5000 теңге деген. Ол жаңағы ішінде неше түрлі сөздер бар. Қымбатшылық, қымбаттау жалпы. Өзіңіздің идеяңыз бе? Актуалды ән ғой негізі. Иә. Бұл идея негізі Мақсат Рахметтің идеясы. Біз бір ән жазбақшы болдық Мақсатқа. Содан кейін бір идеялар іздеп жүрдік, сосын бит жасап қойдық, гармониясын барлығын, бірақ не жайлы айтатынымызды білмей жүрдік. Сол кезде Мақсат хабарласып, басында 500 теңге болатын, 500 теңгеге тамақ ішуге болады Алматыда деген әңгіме болды. Сол кезде сол теманы көтерейік дегендей, сонан кейін артынан 5000 теңге болып ауысты, ол 2017-18 жылдары шыққан ән ғой негізі. Бірақ көбісі Ирина Кайратованың пяткасын біледі. Соған еліктеп шығарған дегендей айтады. Негізі оған дейін шыққан әнші? Негізі, иә. Өткен жылын ба? Абикпен бірге ән шырқатыңыз, е? Абик Жексен. Иә, Абик енді ол бауырым. Музыкафеде концерт берген кезде қасында «Өмір жалғасуда» деген бір әнді қосылып айтқан болатынбыз. Яғни шығармашылық байланыстасыздар, е? Алда уақытта дуэт болып бір... Өте тығыз байланыстамыз, өйткені Абик Жексенсіз менің әндерім жарыққа шықпайды, өйткені гитара партиясын Абикке ғана тапсыралам. Өйткені басқа адамдар менің музыкамды онша қатты түсіне бермейді. Абик бірден, бір дубльден қабылдайын Абиктің партияларын. Енді екеуіңіздің бағытыңыз бір сияқты? Құсасы, иә. Ол да сол бағытында ән айтады. Сол бір әнді дуэт қып шығармақшы болдық. Сол концертінде айттықта, одан кейін «Өмір жалғасуда» деген ән, өте кішкене мұңлы ән. Біраз жағдайлар болғаннан кейін, менің басыма өткеннен кейін Абиктен өзім сұрадым. Сол әнді өзім шығарайыншы деп. Абик өзің рұқсатын берді, жақын арада сол әнді тыңдап қалуларыңыз мүмкін. Тамаша. Ербол, сізбен ойын ойнайық.
Ойның шарты, құрметті көрермен және әріптестер, оп-оңай. Қазір менің қолымда бір әннің сөздері тұр. Бұл әндерді көбіміз білеміз. Белгілі әндер. Дәл осы әндердің сөзіне қарап отырып, қазір енді жастар кавер дейміз ғой. Кавер орындап, танымал болып жатыр. Соны бір кавер нұсқасында орындап берсеңіз, немесе өзіңіздің жаңа соул, немесе блюз жанрына салып орындап берсеңіз. Көрек. Осы ойының талабы, шарты. Тамаша. Мархабат. Ал, Ербол мырза, сәттілік сізге. Қолдан келіп жатса, хат жазып тұр дейді. Соғыстан бастайық. Енді. Асқар Жүнісбеков ағамыздың әні ма? Асқар Жүнісбеков. Енді мұл әні ме? Бұл енді лирикалық ән ғой. Мен жалпы регги деген стиль жақсы көрем. Ол регги деген жалпы... Регидің атасы. Боб Марли деген атасы бар регидің. Сол айтады, мұң туралы көңілді ән дейді. Сол үшін енді сөзі мұңды ғой. Соны көңілді қып көрейік. Бәрекелді. Хат жазып тұр. Ал. Хабат. Екеуміз бір көткізген күннің бәраңыз. Әу. Уақытқа бағынып бірақ барамыз. Анда-санда алған хаттар арқылы. Ажырамай, май тұр әзірге арамыз. Бәуде. Оу. Олы емші уақытқа сұт барма, саябырлап келе жатыр хаттарда. Хат жазып тұр жаураған жүрек жалынсын, әр сөзіңнен шашыраған оттарға. Қайырмасын. Хат жазып тұр басқа ойды жатсана. Бәуде! Қайталап оқып қалайым бір шаттана. Хат жазып тұр, хат жазып тұр, сағынышыңды сыйғызып. Хат жазып тұр, хат жазып тұр, ғашықтықты жеңеді тек хат қана. Бәрекелді. Ал, екінші әнді көрейін. Ал, кеттік, ал, екінші ән. Құстар қайтып барады қайықта. Құстар қайтып барады. Көрейін. Жаз өмірі, мәз өмірі қысқарды. Бара жатыр, бара жатыр құс қайды. Зымырайды менің бағла кезімде. Бір жалт етіп өте шыққан сезімдей. Бәуде! Зымырайды менің бала кезімдей. Бір жалт етіп өте шыққан сезімдей. Зымырайды менің бала кезімдей. Бір жалт етіп өте шыққан сезімдей. Бәрекелі. Міне. Браво. Кешіріп сұрайын дейсі. Жақсы. Ербол, көп-көп рахмет. Осылай бізбен ойын ойнап, жақсы сұхбат бергеніңізге. Сіздерге рахмет. Алғысым шексіз. Жақсы рахмет. Сіздерге де осы жобаға шақырғандарыңызға мұңда бір алғыс. Қазір сіздерге өзімнің таңғы блюз әнді орындап берейін. Тамаша. Ендеше, Ербол мырза, мархабат. Мархабат бағдарламасының студиясы, сахнасы сізге. Бірақ біз көрерменмен қоштасып алсақ. Жақсы. Қуанғыңыз келсе, өзгеге қуаныш сыйлаңыз. Бақытты болғыңыз келсе, болыңыз. Өмір өзіңіздікі, ал көңіл бәріне ортақ қазына. Мархабат! Аман сау-сау бақытты болыңыздар! Келесі кездескенше... Сыртынан мен таңға таңма
Ғажайып сыр ұқтың, ұқпадың ба? Бір сезім жылытты құшағында. Таңға тама, таңға тама. Таңға тама, таңға тама. Мұңдасамын алыстаған күндермен, бақыт берген мұң берген, қоштасып сан түндермен. Oh, таңға тама, hey.